Pronunciation, sentence stress. Remember, and unstressed words like a, and, as, and then have the sound Copy the rhythm. Copy the rhythm. En birге оқиық дейді. I'm busier than a year ago. I'm busier than a year ago. Life is more stressful than in the past. Life is more stressful than in the past. We work harder than before. We work harder than before. We walk and talk faster. We walk and talk faster. I'm not as relaxed as I was. I'm not as relaxed as I was. We won't live as long as our parents. We won't live as long as our parents. Келесі мынау listening екен, өкінішке орай оны істей алмаймыз. Қазір are you living faster? Мынау квиз ретінде берілген екен. Сіз осыны орындап жауап беріп көріңіз, пауза басып. Жақсы. Енді бұл what machines do you have which save your time? Do you waste a lot of time every day doing what? Дегенде бұлар сізге байланысты ашық сұрақтар. Бұл жауап тексермейміз, бірақ сіздің жаңағы тырысып ағылшын тілінде сөйлегеніңіз дұрыс болар еді. Сөйтіп орындаңыз. Келесі, but are we living better? Енді мына текстті оқып шығайық. But are we living better? No time for the news. Пауза басып оқиық. No time for stories. Пауза басып оқиық. No time to listen. Пауза басып оқиық. No time to relax. Пауза басып оқиық. No time for slow sports. Пауза басып оқиық. But more time in our cars. Пауза басып оқиық. Жақсы. Енді 4D, the world's friendliest city. Reading. Read the instruction to the article in pairs and answer the questions. Міне мақалаға кіріспені оқыңыз дейді. Содан соң мына сұрақтарға жауап беріңіз дейді. Big cities often have a reputation for being rude. Ары қарап жалғастырып оқып шығыңыз. Пауза басып. Мына жерге шейін оқиық. Оқыдық, мен пауза басымда сұрақтарға жауап беріңіз. Жауап беріңіз бе, жауап бермесеңіз жауап беріңіз. Мен сұрақ қоямын, әр сұрақтан кейін сіз жауап бересіз. Пауза басып. What are the 3 tests? Do you think they are good ones? Which city do you think will be the friendliest or most unfriendly? Жақсы. Келесі тапсырма. Read about what happened in New York, Paris, and London, Rome. Answer the questions with New York, Paris, or Rome. Мына сұрақтарға New York, Paris, Rome деп қою керек. Яғни, мынаны қайтадан оқып шығыңыз. Енді мынаны оқып шығыңыз, пауза басып түгел. Жақсы, енді мына сұрақтарға жауап беріп, New York, Paris, Rome деп пауза басып орындаңыз. Болдыңыз ба? Онда мен жауабын айтайын. Which city do you think was the friendliest in the photo test? Бұның жауабы біріншісі New York and Rome were both very friendly. Екінің жауабы Rome, үштікі Rome, төрт New York, 5 Paris, more than a minute, 6 Rome, about 8 people helped him. Ба? Так, бұны орындадық. Келесі London дейді. Now listen to Tim more talking about what happened in London and answer the questions. Так, тыңдалымнан кейін жауап беру керек екен. Өкінішке орай істемейміз. Қазір grammar. Superlatives. Асырмалы шырай, күшейтпелі шырай. Ever және present perfect. Так, cross out the wrong form in these questions. Мына сұрақтардағы қателерін сызып тастаңыз. Сызып тастадыңыз ба? Пауза басып орындайық. Енді тексереміз. Which city was the friendliest of the 4 болу керек? The friendly қате. Which city was the most unfriendly? Так, most unfriendly. The more unfriendly деген қате сызып тастау керек. What's the friendliest place you've ever been to? Болу керек. Сонда gone to қате. Толығырақ грамматикаға тоқталайық қазір. 4D.
Superlative, ever, present perfect. Мыналар adjective сынайсын, мынау comparative, мынау салыстырмалы, superlative, мынау күшейтпелі. Cold, colder, the coldest, hot, hotter, the hottest, pretty, prettier, the prettiest, beautiful, more beautiful, the most beautiful, good, better, the best, bad, worst, the worst, far, further, the furthest. Use the superlative adjectives to say which is the biggest, etc. in a group. It's the highest mountain in Europe. She is the best in the class. Yeah? Сонда суперлативте біз the-ні қолданамыз, және де күшейтпелі сын есімді қолданамыз. Мысалға, бірнеше топта салыстырамыз, екі нәрсені салыстырсақ, ол салыстырмалы болады. Ал үш одан көп затты салыстырсақ, топта нәрсені ең күштісі болады, ішіндегі ең дегенін білдіреді. Biggest, ең үлкені деген сияқты. Бұл Европадағы ең үлкен тау. Бірнеше тауды салыстырып тұр. It's the highest mountain in Europe. She's the best in the class. Ол сыныпта ең мықты оқушы, ең күшті оқушы, ең жақсы оқушы деген сияқты. Сонда бұл сыныпта бірнеше оқушымен салыстырып тұр. And then we often use the superlative with the present perfect. Біз әдетте суперлативті present perfectпен салыстырамыз. Мысалға, Russia is the coldest place we've ever been to. Біз өмірімізде, когда-либо мы были, Россия была самым холодным местом дейді. Біз барған жердің ең суық жері Россия еді. Сонда present perfectпен қолданылып тұр. It's the most beautiful church I've ever seen дегенде I have ever seen де present perfectпен most beautiful'ды, яғни суперлативті қолданылып тұр. Енді жаттығуларды орындайық. Complete the sentences with the superlative. Асырмалы шыраймен, асырмалы сын есіммен толықтырып шығыңыз дейді. Noisy-ді күшейтпелі the noisiest болады. Is this the noisiest city in the world? Қалған пауза басып сіз өзіңіз орындаңыз дәптерге. Орындасаңыз, онда мен жауабын айтайын. Жауаптары. Бірдің жауабы the hottest болады. Екіге the worst. Үш the friendliest. Төрт the most important. Best. Алты the most polluted. Жеті furthest. B жатуы. Write sentences with ever. Енді бұлай бөліп қойғандарды қолдана отырып, біз сөйлемдер құрастырамыз. Present perfectте ever арқылы жазамыз. Мысалға, it's the hottest country I have ever been to. It's the hottest country I've ever been to. Present perfectте қолданып жазды. I have ever been to. Айдан кейін I have ever been. Present perfect'ің past participle етістігі be'дің өткен шағы to. I've ever been to. Қалған пауза басып сіз орындаңыз. Енді жауабын айтамын. It's the best film I've ever seen. Екі. He's the most unfriendly person I've ever met. Үш. It's the hardest exam he has ever done. Third. They were the most expensive shoes she's ever bought. It's the longest book I've ever read. She's the most beautiful girl I've ever seen. It's the worst meal I've ever had. Жақсы. Келесі. Vocabulary opposite adjectives. What are the opposites of these adjectives? What are the opposites of these adjectives? Сын есімдердің қарама-қарсысы не дейді? Антонимдерін анықтаймыз, яғни friendly, rude, noisy, boring деген сөздердің. Пауза басып ойланып көрейік. Енді тексереміз. Friendly, unfriendly, rude, polite, noisy, quiet, boring, interesting болады, Толығырақ тоқталып кетейік сөздікке. Adjectives. Personality adjectives дейді. Так. Match the adjectives and definitions. Мұна сын есімдер мен олардың дефиницияларымен сәйкестендіріңіз дейді. Мысалға, a person who talks a lot is talkative. Болады, Енді ойланып қалғанын орындаңыз. Маған толтырасыз болды. Дәптерге жазыңыз. Орындадыңыз ба? Онда жауабын тексерейік. A person who likes giving presents is generous. A person who never does any work is lazy. A person who never who makes people laugh is funny. Who is open and nice is
friendly, who's nervous and uncomfortable meeting new people, is shy. Келесі, complete the opposite column. Қарама-қарсы линияны толықтырамыз. Сонда біз тапқан сөздерге қарама-қарсы антонимдерін анықтайық. Talkative, көп сөйлейді, serious, серьезный, көп сөйлемейді. Мынау generous, mean, қызғаншақ болады. Щедрый и скупой. Nevertheless, lazy ма? Lazy hard working. Келесі funny funny. Quiet шығар. Жоқ, talkative quiet болады, иә? Ал funny serious болады. Жаңағы күлдіріп жүретін адам, ал мынау серьезный адам. Келесі open and nice, friendly еді, friendly, unfriendly болады. Shy, жаңағы застенчивый, үндемей қалған. Extrovert, жоқ, ашық адам, иә? Extrovert, қарама-қарсы. Вот, орындадық. Осы жаңа сөздерді жаңа сөздік дәптерге жазып, жаттап алыңыздар. Келесі opposite adjectives. Так, мынау бізге қатысы бар ма? Қатысы бар. Match the words and pictures. Мына сөздер мен суреттерді сәйкестендіріңіз. Far, алыс дейді. Міне, бірінші сурет. Қалғанын сіз сәйкестендіріп, мына жерге сан қою керек. Сонда сіз дәптерге көшіріп алып, сандарын сол осыларын жазған сөздердің жанына жазасыз. Орындадыңыз ба? Енді тексерейік. Boring, скучный дейді. Скучный не болып жатыр? Скучный. Музей скучный шығар енді. Мынау музей. Crowded. Жоқ, ол емес. Boring дегеніміз. Excuse me, thank you. Boring деген мынау ойнау деймін. Келесі crowded. Толпа, төртінші сурет. Dangerous, опасный. Мына акулалар. Modern, современный, жаңа, 8. Испаниядағы музей ғой бұл. Noisy, шумный деген сөз. Так, шулы мыналар, міне, шулап жатыр. Polite, spy, екінші сурет. Polluted, ластанғаны, мынау ауаны ластап жатыр. Polluted. Opposite, қарама-қарсы сөздер. Match these adjectives with their opposites in A. Мына сөздерінің қарама-қарсы сөздері мұндан алып жазасыздар. Мысалға, for-дікі не болады. Қалған пауза басып ойланып орындайық. Жақсы, енді тексереміз. Boring, exciting, interesting болады. Crowded, empty, dangerous, safe, modern, old, noisy, quiet, polite, rude, polluted, clean. Так, осы жаңа сөздер жазып, алып, сөздікке жаттап жүріңіз. Келесі D. Put the adjectives with the correct prefix to make opposites. Енді, кешіріңіз, мыналар сын есімдер, осы сын есімдерді аударып шығайық. Comfortable, удобный, happy, бақытты, healthy, здоровый, patient, терпеливый, polite, вежливый, сыпайы, possible, мүмкін, tidy, жинау, жинақы. Енді таза деген сияқты. Жиналып тұр деген сияқты. Енді осыларға an, im дегенді алдына қойсақ, префикстарды бұл сөздер болымсыз түрі шығады, қарама-қарсы түрі шығады. Пауза басып ойланып орындайық. Орындадыңыз ба, енді жауабын тексерейік. Comfortable-дікі uncomfortable болады, happy, unhappy, healthy, unhealthy, patient, impatient болады, polite, impolite, possible, impossible, tidy, untidy болады. Жаңа сөздер жаттап алыңыздар. Так, келесі мынаны vocabularyға келдік. In Paris, choose 5 questions and ask a partner дейді. Так, мына жерден 5 сұрақ құрастырыңызшы өзіңіз. Құрастырдыңыз ба? Енді мен сізге қазір сұрақтар қоямын, сіз жауап бересіз, сөйлесу болады, айтылым. Так, what's the unfriendliest place you've ever been to? What's the most beautiful place you've ever been to? What's the most unfriendly place you've ever been to? What's the most expensive place you've ever been to? What's the most
exciting place you've ever been to? What's the noisiest place you've ever been to? Жақсы, сөйлемдерді орындадыңыз, сұрақ қойдыңыз. Енді pronunciation алады оқиық. It's the most polluted city I've ever been to. It's the most polluted city I've ever been to. He's the most impatient person I've ever met. This is the most comfortable hotel I've ever stayed at. It's the most interesting book I've ever read. They're the most expensive shoes I've ever bought. It's the most beautiful place I've ever seen. Жақсы, енді speaking дейді, барып көрейік speakingге. Speaking емес, ол не о чем екен? Exercise B дейді, ask and answer about what your partner has written in the ovals дейді. Мыналар овал дегендер, бұл жерге сұрақтар қойса болады. Мысалға, why did you write Egypt? Because it's the hottest place I've ever been to деген сияқты. Яғни бұны істей алмаймыз. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.